екінші негіз бұл саған қабірде қойылатын екінші сұрақ ал қабірде қойылатын екінші сұрақ бұл дінің не деген сұрақ аллахпен ант етемін сендердің біреуің көшеде кетіп бара жатырып сендерден біреу сұраса дінің не десе не деп жауап бересің дінім ислам дейсің мен мұсылманмын дейсің міне қара менің паспортымда муслим деп жазып қойған дейсің мен мұсылманмын дейсің бірақ өкінішке орай көптеген адамдар осыдан басқа еш нәрсе білмейді яғни одан сен кімсің десе мен мұсылманмын дейді дінің не десе дінім ислам дейді бірақ осыдан басқа еш нәрсе білмейді сен одан ал ислам деген не десең ол білмейді бұл үмметтің пайғамбары кім десең ол білмейді бұл мұсылман ба жоқ әрине және кәпірлер біздің міне осындай дәрежеге жетуімізді қалайды яғни біздің діннен толық бұрылып кетуімізді қалайды әрі білім алмауымызды әрі амал етпеуімізді түгелімен тастауымызды қалайды ал ислам деген не ол ислам деген ол аллахқа өзіңді бір құдайшылық арқылы беру тапсыру бағыштау яғни таухидтың үш түрі яғни рубубия таухиды улухия таухиды сифат таухиды арқылы өзіңді аллахқа беру бағындыру оған бағыну арқылы мойынсыну. мысалы азаншы азан шақырып жатыр ма намазға асығыңдар деп мұсылмансың ба намазға баруың керек оқуың керек неге намаз оқымайсың әрі үшіншісі көп құдайшылық пен көп құдайшылдардан аулақ болу оларға қатыссыз болу олардан бас тарту міндетті түрде мұсылман адам кәпірлерден өзін ажырату керек христиандардан яхудилерден ажырату керек мұсылман адам кәпірлерді жақсы көруі болмайды бірақ оларға жақсылықты қалауға олар үшін жақсылықты жақсы көруге болады ма әрине ал жақсылықтың ең ұлысы олардың исламға таухидке келуі олармен шарттарды орындаймыз ба иә міндетті түрде орындаймыз олармен сауда саттық жасаймыз ба басқа да қарым қатынастар иә жасаймыз бұлардың ешқайсысында ешқандай проблема жоқ ал енді діннің дәрежелері қанша діннің дәрежелері үшеу біріншісі дәрежесі ол ислам екінші дәрежесі ол иман үшінші дәрежесі ол ихсан ал бұл үш дәреженің әр әрқайсысының өзінің тіректері рүкіндері бар исламның рүкіні бесеу иманның рукіні тірегі алтау ал ихсан бір рүкін ал аллаһ бұл туралы жақсырақ біледі